саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы номер 11 дәріс тақырыбы кристалдардың оптикалық қасиеттері. Сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастырылатын сұрағымыз кристалдардың люминесценциясы, екінші қарастыратын сұрағымыз кристалдардың жұтылу спектрі және де эвцентрлер. Кристалдардың оптикалық қасиетіне олардың жалғыз жарық сәулелерімен түрліше өзара әсерлері, атап айтқанда оның жарықты жұтуы, шығаруы, шашыратуы, сынуы және керісінше жарық әсерінен кристалдың өзінің түрліше қасиеттерінің өзгеруі жатады. Кристалдық заттардың осы көптеген қасиеттерінің ішінен біздің тек кейбіреулерін қарастыруға мүмкіншілігіміз бар. Табиғи жақтарымен шектелгендіктен кристалл атаулының бәрі де жарықты айна мен су сияқты жақсы шағылтады. Оның үстіне кристалл мөлдір болып келсе, жарықты ол күшті сындырады. Тіпті түрлі түсті сәулелерге жіктеп береді. Соның салдарынан бриллиант сияқты кристалдар жалтылдап, түрлі түспен ойнақшып көрінеді. Кристалдардың көпшілігіндегі жарықтың сынуы үйреншікті түрде сынуы мен шындағы ұқсас болады. Түскен бір сәуледен бір сынған сәуле пайда болады. Кристалл арқылы қарағанда нәрселердің кескіні біреу ғана болып көрінеді. Тексере келгенде мұндай кристалдардың барлығын кубтық структураға жататыны, яғни ас тұзы кристаллы мен алмаз сияқты жоғары симметриялы болып келетіні анықталған. Ал енді кубтық структураға жатпайтын симметриясы төмен кристалдарды алсақ, олардың жарықты сындыру бұдан да мүлдеше басқаша болып келеді. Жан жағымыздағы нәрселерге кальцит кристаллы, яғни исланд шпаты, дала шпаты арқылы қарасақ, олардың қосарланып көрінетінін байқаймыз. Яғни ол үшін тұрған суретке назар аударып қараңыздар. Бұл жерде кальций кристаллы дала шпаты арқылы қарағанда жарықтың қосарланысынан жазудың қосарланып көрінуі көрсетілген. Егер экранға сол кристалл арқылы бір саңылаудан шыққан сәуле түсірсек, онда саңылаудың екі кескіні пайда болғанын көреміз. Сөйтіп, кубтық құрылымға жатпайтын кристалдар арқылы өткенде жарық қосарланатыны байқалады. Оның үстіне бұл екі сынған сәуле толық поляризацияланған болады. Соған сүйеніп, техникада өте маңызды поляризациялық призмалар жасалады. Олар көп жерлерге, атап айтқанда поляризациялық микроскопта және қант сияқты кондитерлік бұйымдардың концентрациясын айыру мақсатында сахарометрия дейтін тәсіл түрінде тамақ өнеркәсібінде кең түрінде қолданылады. Кристалдардың жарықты қосарлана сынуы және поляризациялауы біріншіден кристалдың анизотропиясына, яғни әр бағытта қасиеті әртүрлі болуына байланысты. Екіншіден жарық табиғатының көлденең толқындарға жататынына, содан кристалдағы атомдық жазықтықтардан шағылғанда және сынғанда электрлік вектордың тербелісі шектелетініне байланысты. Кристалдардың бұл жарықты сындыру қасиеті басқа мөлдірлік заттардағыдай кристалдың сыну көрсеткіші деп аталатын ерекше физикалық шамамен сипатталады. Ол шама жарықтың вакуумдағы жылдамдығының сол алған кристалдағы жылдамдығына қатынасына тең. Жарықтың әр заттағы жылдамдығы әртүрлі және ол жылдамдығымыз жарық жылдамдығынан кіші болатын болса, және сыну көрсеткіші әрқашан бірден үлкен болады. Осыған байланысты қай заттың сындыру көрсеткіші үлкен болса, яғни қай затқа жарық баяу қозғалса, сол зат оптикалық тығызырақ деп есептеледі. Мәселен, суға қарағанда шынының оптикалық тығыздығы артық. Өйткені шыны үшін 1,52, ал судікі 1,33. Сол сияқты дала шпатының оптикалық тығыздығы шынадан артық. Көзілдірік, фотоаппарат, микроскоп, телескоп, киноаппарат сияқты толып жатқан оптикалық прибор жасайтын оптотехника үшін мұның маңызы өте зор. Сынау көрсеткіші кристалдардың тек затына ғана байланысты емес, кристалдардан өтетін сәуелердің толқын ұзындығына да, яғни олардың түсіне де байланысты. Егер ірі натрий хлор кристалынан призма жасап алып, сол арқылы ақ сәуле өткізсек, призмадан кейін негізінен жеті түсті күлгін, көк, көгілдір, жасыл, сары, қызғылт, қызыл, міне осындай сияқты сәулелер пайда болады. Ақ жарықтың бұл бір затта осылай бірнеше түсті сәуелерге жіктеп кету құбылысын дисперсия құбылысы дейді. Ал одан пайда болған түрлі түсті сәуелер жиынын спектр дейді. Сонда қай заттың оптикалық тығыздығы үлкен болса, сол заттың дисперсиясы күшті болады. Барынша айқын болады.
Заттардың спектрлік анализ дейтін өте бір күшті тәсілі осы спектрлердің тексеруге негізделген. Олай болса, кристалдардың сындырғыштық қасиеті осы жағынан өте маңызды. Спектрлердің пайда болуы әр түрлі сәулені алынған затта түрліше жылдамдықпен тарайтындығынан болады. Мәселе, натрий хлор арқылы өткенде қызыл түсті ұзын толқынды сәулелер үлкен жылдамдықпен, ал қысқа толқынды күлгін сәулелер аз жылдамдықпен тарайтын болу керек. Кристалдан өткенде жарықтың қосарлана сынуынан да осындай түсінігуге болады. Өйткені симметриясы төмен, кубтық торға жатпайтын кристалдарға жарықтың тарау жылдамдығы әр бағытта әр түрлі. Яғни анизотропия дегеніміз осы. Содан бір бағыттағы жылдамдықты в параллельдеп алсақ, оған перпендикуляр бағыттағы жылдамдық, одан басқа в параллель, в жана перпендикуляр және в параллеліміз в перпендикулярдан жаңағы кіші болатын болады. Осылай болса, n параллеліміз біздің жарықтың яғни в параллельге қатынасына және n перпендикулярымыз жарық жылдамдығының в перпендикуляр екенін ескерсек, жаңағы екі бағыттағы жарықтың сынуы екі түрлі болып шығады. Яғни бір сәуле екі түрлі сынған сәуле береді. Ол екі сынған сәуле толық поляризацияланған сәулелер болғандықтан, кристалдардың бұл тамаша қасиетін техникада өз алдына жоғарыда көрсетілген мақсаттарда қолдануға болады. Кристалл жарықты жұтқанда мынадай бірнеше нәтиже беруі мүмкін. Біріншісі, жұтылған кванттық энергиясы кристалдағы электрондар мен кемтіктердің концентрациясын арттыра алады. Осыдан жартылай өткізгішке фотоөткізгіштік пайда болады. Соған негіздеп фотокедергілер жасалады. Екіншіден, кристалл құраушы иондар жарықты жұтқаннан кейін қозған күйге көше алады. Осыдан кристалда катиондық экситон және аниондық экситон пайда болады. Бұлардың кристалл торының бойы мен қозғалысқа түсуі энергияның кристалдағы миграциясына әкеп соғады. Осы энергияның миграциясына сүйене отырып, кристалдардағы бірсыпыра физикалық құбылыстарды түсінуге болады. Атап айтқанда, экситон жүктеліп, кристалдағы электрондар мен кемтіктердің көбеюіне себепкер болады. Үшіншіден, егер кристалдардың қосарлап қоспалар болса, онда жұтылған кванттың энергиясы сол қоспа иондары қоздыруға кетеді. Мұндай қоспалық иондар көбінесе активаторлар деп аталады. Ал кристалдардың өзі кристалл фосфор, яғни люминофор деп аталады. Кристалдардағы активаторлар рөлін тек сырттан қосылған металдар ғана емес, әрі кристалдардың өзінің жылулық ақаулары атқара алады. Осындай активаторлардың сырттан жұтқан энергиялардың есесіне керісінше сыртқа сәуле шығару құбылысын люминесценция құбылысы дейді. Кристалдарда люминесценция бұдан 3,5 ғасырда ерте байқалған құбылыс. Оның түр түсін және сырын атақты орыс ғалымдары Ломоносов пен Петровтан бастап ғалымдар көп тексерген. Сонымен кейбір кристалл фосфорларда люминесценция қысқа мерзімде өшіп қалатыны, ал екіншілерде ол ұзаққа созылатыны анықталған. Соған қарап, қысқа мерзімді сәуле шығаруды флуоресценция деп, ал ұзақ мерзімдісін фосфоресценция деп атайтын болған. Кристалдың люминесценциясы ультракүлгін сәулелердің әсерінен пайда болса, оны фотолюминесценция дейді. Люминесценция осы сияқты пайда болу себептеріне қарай, катодолюминесценция, рентгенолюминесценция, радиолюминесценция, хемилюминесценция, термолюминесценция, триболюминесценция дейтін бірнеше түрлерге бөлінеді. Сөйтсек, люминесценция құбылысының бірінші ерекшелігіне оның ультракүлгін сәулелер, рентгендік сәулелер, радиоактивті сәулелер және катодтық сәулелер сияқты көзге тікелей көрінбейтін процестерде көрінетін қасиеті жатады. Осының арқасында люминесценция ең әуелі осы аталған сәулелердің сырын ашуға көп көмектесті. Одан кейін сол сәулелерді техникада кең қолдануға мүмкіншілік туғызады. Мәселен, катодтық сәулелер деп аталатын электрондардың ағыны телевизорда, электрондық микроскоптарда, лабораторияларда және тағы басқа электрондық сәулелерді түрлендіргіш құралдарында қолданатыны мәлім. Сонда ол сәулелерді катодолюминесценция арқылы тікелей көретін люминесценциялық экран. Ол жоғарыда аталған, яғни иондық кристалдардан жасалған. Талий атомдарын араластырылған натрий-йод, калий-йод сияқты сілтілі калоидты кристалдар радиоактивті сәулелердің әсерінен жылтылдайтын, сенсиляцияланатын болғандықтан счетчиктер ретінде ядролық физикада кеңінен қолданады. Ал люминесценциялық құбылыстың екінші ерекшелігіне оны оптикалық сәулелерді дәлірек айтқанда қысқа толқынды сәулелерді олардың энергиясын яғни түрлендіріп және сонымен бірге жиілігін өзгертіп сәуленің түсін түрлендіре алатын қасиеті жатады.
Олай болса, кристалл фосфорлар токтың кернеуін түрлендіретін электротехникада трансформаторлар сияқты жарық жиілігін демек түсін түрлендіре алатын жарық трансформаторына жатады. Кристалдардың бұл жарықты трансформациялай алатын қасиеті Стокс заңы деп аталатын эксперименттік заң түрінде өткен ғасырдың екінші жартысынан бері белгілі. Бұл заң бойынша люминесценция жарығының толқын ұзындығы оны тудыратын жарық толқын ұзындығынан артық болады. Өйткені жұтылған кванттық энергиясы кристалдың ішінде бір жағынан жылулық тербелістер энергиясына айналады, ал екінші жағынан сәуле түрінде кристалдан кері сыртқа шығады. Сондықтан энергияның сақталу және айналу заңы бойынша эпсилон нөлі тең болады дельта L қосылған эпсилон, немесе H нью нөлі тең дельта E қосылған H нью. Бұдан біздің нью-міз кіші болады нью нөлевойдан, яғни лямбда үлкен лямбда нөлден болып шығады. Осыған сүйеніп қазір кең өріс алып бара жатқан люминесценттік лампылар жасалады. Олар бетіне әр түрлі кристалл фосфорлар жағылған газ жарқылды түтіктен тұрады. Түтіктің ішіндегі бір-екі тамшы сынап буыннан разряд кезінде пайда болатын ультракүргін сәулелердің әсерінен түтіктің бетіндегі кристалл фосфорлар түрлі сәулелер шығарады да олар қосылып ақ жарыққа айналады. Люминесценттік лампалардың үйреншікті электрлі қыздырғыш лампаларды ығыстырып бара жатқан себебі, біріншіден олар қазірдің өзінде 3-4 есе үнемді. Екіншіден олардың жарығы күндізгідей көзге жайлы, сүйкімді. Олардың бұл артықшылық жақтары әлде де жетілдіре бермек. Кристалл фосфорлардың тағы бір тамаша қасиеті олардың сырттан энергия бойына жинай алатын қасиеті, яғни энергияны аккумуляциялай алатындығы. Электрлік аккумуляторлардың осылай электр энергиясын заряд таған кезде жинап-жинап алып, оны қажетінше біртіндеп шығарып бере алатындығы бәрімізге белгілі. Сондай аккумуляциялағыштың қасиет кристалдарда да байқалады. Бірақ кристалл электр энергиясын емес, сәуле энергиясын жинақтап, одан кейін біртіндеп сол сәуле энергиясы түрінде қайта шығарып бере алады. Сілтілік айлықтық кристалл фосфорлар саласында мәлім болып отырған эксперименттік фактілер мыналар. Біріншіден, барынша таза және ақаулардан жеткілікті арылтылған сілтілік айлықтық кристалдар спектрдің ортаңғы ультракүлгін облысына дейін жарықты жұтпай мөлдір болып келеді. Басқаша айтқанда, бұлардың жұту спектрі алыстағы ультракүлгін облыста жатады. Яғни мына бірінші суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл сурет кристалдардың жұтылу спектрі. 1, 2, 3 және 3 деген деп көрсетіліп тұрған бұл сандар негізгі жұту облыстарын көрсетеді. Ал С, Б және А деген ол активаторлық жұтылу жолақтарын көрсетеді. Мұнда каппа әр заттың түскен сәулені қаншалықты жұтатын көрсеткен және жұту коэффициенті деп аталатын ерекше физикалық шама. Бұл да кристалдық затына және түскен сәулелердің толқын ұзындығына байланысты болады. Егер оның толқын ұзындығына тәуелділігінің графигін сызсақ, жұту спектрі деп аталатын суреттегідей график шығады. Әр кристалдың жұту спектрі әртүрлі, және таза кристалдың алыстағы ультракүлгін облыста жатқан жұту спектрі оның негізгі, яғни фундаменталды жұту спектрі деп аталады. Бұл спектр үш түрлі облыстан, атап айтқанда ең күшті және әріде жатқан жұту облысынан, одан едәуір нашар және бері жатқан электрондық кемтіктің жұту облысынан, және ақырында ең жақын жатқан экситондық жұту облысынан тұрады. Бұл таза кристалдың жұту спектрі. Иондық кристалдардың мөлдірлігі спектрдің 200 нанометрге дейін, алыстағы ультракүлгін сәулеге дейін баратыны оптикалық құралдар жасау үшін өте маңызды. Спектрлік зерттеулерді ультракүлгін облыста жүргізу қажет болған жағдайдың бәрінде оптикалық құралдарда кварцпен қатар осы иондық кристалдарды қолданады. Кристалдар фундаменталды облыста жарықты жұтқанмен керісінше сыртқа жарық шығармайды, бірақ онда фототок байқалады. Егер сілтілік айлықты кристалдарға талий, калий, индий, қорғасын, мыс, күміс сияқты металдардан азғантай мөлшерде қоспа кірістірсек, кристалл люминесценция қасиеті болып шығады. Сонда ең алдымен кристалдың жұту спектрінде негізгі жұту спектріне қосымша ұзын толқындық жаңа спектрінде негізгі жұту спектріне қосымша ұзын толқындық жаңа спектр пайда болады. Оның алатын орны және түрі бірінші суретте көрсетілгендей әр металл үшін өзіне тән әртүрлі болып шығады. Соған байланысты ол активаторлық спектр немесе активаторлық жолақ деп те аталады. Бұл да үш облыстан ең күшті жұтатын қысқа толқынды S облысынан, одан берек әлсіз B облыстан және ең ұзын толқынды әлсіз A облыстан тұрады.
Кристалдарға толқын ұзындықтары активаторлы жолақ шегінде болып келетін сәуелер түсірсе, кристалдың сәуле шығаратыны байқалады. Және сол сәуелердің интенсивтігінің толқын ұзындығына тәуелділігінің графигін сызсақ, шығару спектрі деп аталатын график шығады. Бұл шығару спектрі Стокс заңына сәйкес активаторлық жолақтан ұзын толқын жақта орналасады. Сөйтіп, кристалл фосфорлардағы активатор қандай болса, оның жұту спектрі мен шағу спектрі сондай болады. Ғалымдар оған сүйеніп, әрбір кристалл фосфорда осы активатор иондарынан және оған жақын орналасқан кристалл құраушы иондардан тұратын ерекше жерлер болады деп береді. Кристалдың сонда ерекше жерлерін жарық шығару центрлері дейді. Кристалл фосфорлардың жарықты трансформациялағыш, түрлендіргіш қасиеті оларға байланысты. Кристалл фосфорлардың жарық шығару центрлердің табиғатын анықтау, яғни құрамын, құрылысын және жарық жұтып жарық шығару механизмін анықтау иондық кристалдар физикасының қазір басты мәселесі. Егер кристалға біраз уақыт рентген сәулелерін түсіріп, яғни кристалды рентгендеп, оның жұту спектрін содан кейін бөлшесе, спектрдің ұзын толқын облысында негізгі жолақтан да активаторлық жолақтан да бөлек жаңа жұту спектр пайда болады. Оны екінші суреттен қарауыңызға болады. Екінші суретте кристалдардың қосымша жұтылу спектрлері көрсетілген. Мұны қосымша жұтылу жолағы, яғни F жолақ дейді. Күйде бұл F жолақ немесе F центр деп те аталады. Бұл жолақтың қасиеттерін тексере келгенде, оның кристалда аниондық вакансиялар көп болса, күшті болатыны және сонымен бірге кристалдың бір түске боялып шығатыны анықталған. Егер кристалға толқын ұзындықтары сол F жолақ шегінде сәуелдер түсірсе, онда біріншіден кристалл түссізденеді, яғни F центрлер жіктеліп бұзылады. Екіншіден кристалда электрондық фототок байқалады. Және үшіншіден, кристалда қай активатор орналасқан болса, сол активаторға сәйкес шығару спектрі байқалады. Осы эксперименті фактерге сүйеніп, ғалымдар F-центрлерді кристалда пайда болған бос электрондарды жібермей ұстап қалған центрлерге, яғни электрондық қармағыш центрлерге жатқызады. F қармағыш центр сонда аниондық вакансиядан және оның жақында орналасқан электроннан тұрады. Сонда F-центрдің кристалды рентгендегідегі пайда болу механизмі мынадай. Рентгенделген кезде күшті рентгендік кванттар кристалдағы аниондардан электрондарды ұрып шығарып, бос электрондарға айналдырады. Ол бос электрондар кристалдың бойына кезіп жүріп, ондағы аниондық вакансиялардың зарядтары оң болғандықтан, олар өздеріне жақын келген электрондарды өзіне тартып алып жібермей ұстап қалады. Содан құрамы аниондық вакансия мен электрон қармағыш центрлер пайда болады. Кристалл фосфорларда кемтіктердің де ұстап қалатындай қармағыш центрлер болады. Олардың ең қарапайымы теріс зарядты катиондық вакансиядан және кемтік тоннан тұрады. Кристалл фосфорлардың энергияны аккумуляциялағыш қасиеті осы қармағыш центрлеріне байланысты. Кристалл фосфорларда люминесценция олардың негізгі жұту жолағына сәйкес келетін сәулелерде пайда болады. Жаңағы қармағыш центрі қатысқан жағдайдағыдай люминесценция бұл жолда ұзақ мерзімді фосфоресценцияға жатады. Ал негізгі жұту жолағы сонда біріншіден экситондарға қатысты екені, екіншіден электрондық кемтік жолаққа қатысты екені белгілі. Экситон анионның қозған күйін көрсетеді, ал электрондық кемтік жұптың тууы электронның төменгі валенттік В зонадан жоғары бос А зонаға ауысуына байланысты. Сонда пайда болған экситондар кристалл бойымен қозғала отырып, энергияның миграциясын қамтамасыз етеді. Ал электрондар мен кемтіктер қозғала отырып, кристалдарда заттардың миграциясын қамтамасыз етеді. Осы екі процестің нәтижесінде экситон немесе электрон активатор иондарына кездесіп қалса, ол қозған күйі көшетке ақыры аяғында сыртқы сәуле шығарады. Енді бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз, люминесценцияның қандай түрлері бар? Ақау дегеніміз не және оның қандай түрлері бар? Фотолюминесценция дегеніміз не? Кристалдардың жұтылу спектрі туралы не білесіз? F-центр дегеніміз не? Кемтік дегеніміз не? Электронды кемтік жұбы дегеніміз не? Мына жерде сіздерге осы лекция дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Осымен біздің дәрісіміз бүгінгі аяқталды. Сау болыңыз.